Бүгүн Абай, Улутау, Жетісу облыстары ресми түрде облыс болып құрылды. Жеке аймақ атанған бұл өлкелер өз еншілерін алып, шекараларын шегендеді. Жаңа құрылған Абай мен Улутау облысы түске дейін облыстық мәслихаттың сессиясын өткізіп, хатшыларын тағайындады. Ал президент Қасым-Жомарт Тоқаев облыс және республикалық маңызы бар қала әкімдерін тағайындау тәртібін бекітті. Онда ең кемі екі кандидат болмақ. Ресми облыс атағын алған Абай облысының аумағы өзінен бөлініп қалған Шығыс Қазақстанның территориясынан әлде қайда үлкен, бірақ халқының саны 80 мыңға аз. Жаңа облыстың аумағына 8 аудан мен 2 қала өтті. Олар Үржар, Көкпекті, Жарма, Бородулиха, Бесқарағай, Аягөз, Абай және жаңадан құрылған Ақсуат ауданы. 2 қаланың бірі облыс орталығы Семей қаласы, екіншісі Курчатов қаласы. Алаштың астанасы саналған Семей шаһарында қазір 200-ден астам ірілі ұсақты өндіріс ошағы бар. Соған қарамастан қаланың әлеуметтік экономикалық жағдайы нашарлап кеткенін соңғы жылдары мұндағы ел жиі жырғылып айтты. Шығыс Қазақстанның құрамына өткеннен бері көп көңіл бөлінбей қалды деді Семей халқы. Қаншама жылдар бойғы осы қиындықтардан өтіп Алаш арыстарының қаласы болғаннан кейін осындай бір үлкен дәреже беріп жатқаны әрине көңіл қуантарлық жағдай. Жалпы облыс болу менің ойымша ол үлкен өзгерістерді алып келеді. Ол жұмыссыздықтан арылтады деп санаймын. Және де біздің қаламызда автобус мәселесі өте қиын. Сол мәселе де шешіледі деп сенемін. Бұл бар мәселелерді реттейтіндеріне депутаттар да сенімді. Тек береке мен бірлікте ынтымақтаса жұмыс істесек болғаны деді жаңадан сайланған мәслихат хатшысы. Ең бастысы айтайын дегенім көп рахмет сіздерге, былай сенім білдіргендеріңізге. Осы сенімді ақтауға мен тырысамын. Осы біздің Абай облысымызға жақсылық істеуге, халықтың жағдайын өзгертуге бар күш жігерімді салуға міндетті түрде істеймін. Шығыстағы жұрт жаңадан құрылған Абай облысы енді қарқынды дамиды деп сенеді. Өйткені әлеуеті зор Алакөл мен Ақтоғай, Жезкент, Бақыршық секілді өндірістік қарқыны мықты кен орындар енді дәл осы Абай облысына қарайды. Ұлытау облысының орталығы Жезқазған қаласының құрылғанына 100 жыл толған жоқ. Бұрынғы Жезқазған облысы 1997 жылы Қарағанды облысына қосылған еді. Қазір бұл қалада 90 мыңдай адам тұрады. Ұлытауда да бүгін мәслихаттың алғашқы сессиясы өтті. Қазіргі уақытта ең басты проблема деп айтатын болсам, бұл осы Жезқазған қаласының тұрғындарын таза суын, ауыз суымен қамтамасыз ету. Екінші мәселесі экология мәселесі деп. Қазір уақытта 4 министрліктен комиссия келіп, зерттеу жұмысын жүргізіп жатыр. Ал Жетісу облыстық мәслихатының хатшысы болып Гүлнәр Тойлыбаева тағайындалды. Гүлнәр Қожағұлқызы қызметін мектеп мұғалімі болып бастап, Ескелді ауданы ішкі саясат бөлімі мен Нұр Отан партиясында жұмыс істеді. Кейін Аманат партиясы Алматы облыстық филиалының атқарушы хатшысы қызметінде болды. Жан Болат Санез, Атамекен бизнес арнасы.